алдында осы тағы да айтып кеттік қой ә, саясат туралы тағы да түсінбей жатыр мен таңқаламын неге бұлар түсінбейді біздер қазақша сөйлеп отырмыз біздер не жаманда жамандап отырмыз ба біздер не назарбаевты жақтап ә назарбаевты жамандап отырмыз ба біздер өзіміздің пікірімізді айтып отырмыз олар ойлайды біздер деген жаңағы біреулер нұрбот дейді бізді дегенл нұрсұлтан әбешевич бұлар деген сайлап қойған бұл әдейі сөйлеп отыр сол биліктің жағдайын сөйлеп отыр айтып отыр дейді да біреулер бұлар деген аблязовқа қарсы айтып отыр дейді да неге түсінбейді бұл адамдар енді қараын жағдайда боқтап тұрып жазады да көбінесе жа, жастар ғой олар деген жаңағы дозаққа дайындалған отын ғой толып тұрған анандай жазумен олар деген иман жоқ адам неге біздер бір бірімізді түсінбейміз бұл мынандай бұл түсінбейтін бұған бұған ешқандай да бір таңғалу бұны түсінбейтін бірінші мынау жоғарыда басқан. сол мысалы назарбаевтың өзі түсінбейді да өзінің ата дәстүрін ар ұят дегенді тура бір рет айтқан жоқ ел билікті қазір ғым, мен сұрадым енді осыншама кезінде ел билктер мына отырған парламенттер жаулыққа қарсы шығып жатыр ата дәстүріне қарсы шығып жатыр осындай қарап отырсаң әлімнен барып мынаумен жақсы боламыз деп жатыр осылар неге мынандай деген сұрақ менде болды сен ана қазір жастарға неғылсаң мен өзімізде үлкен осы отырған мұқтар мұхтар шахановтар кее шыңғысханды жауыз деді моңғұл деді қазір соның бәрі ашылған кезде соның өзін түсінбейді ақын жазушылар өздерінің аттарын ана ұлықбек еспенбет тағы бейбіт сарыбай деп ол өздері болады да енді соларға сендер бұлы сендер ата күнәларына жалғанып жатрсыңдар сендер балдарыңа зиян тиінесіңдер анау ә, дегенге олар түсінбей жатыр соны мен ойладым да енді латын тілі деп қазір көшенің бәрін сөйтіп жазып неғылып жатыр ертең оның бәрі сендерге жауап береді осының бәрін жазасы болады бұны ертең мазақ қаласың деп түсініп жатқан жоқ та философтардың өзі оны ұқпайды абай шәкәрім ұғылмайды қарапайым қарым, қазық ненде тұрған мұна бізде ғыламалар кеңесі бар жаңа біздің масқамызда. солар құранның аятын қарапайым аятын түсінбейді да ол не мысалы енді бір ойлан көрсең түн неден жақын, пайда болады мұна күнді жарық неден пайда болады бәрі күнмен байланысты күн батқан кезде егерде түн егерде түн көрпе сияқты жаппаса түн болмайды түн жоқ күн батқанмен де кәдімгі шапақ болып тұра береді сондай орындар да күн ғана, түн көрпе жабылмайды анау кәдімгі күн сияқты түннің өзі жарық болып тұра береді осындай жағдайлар бар енді соны құранның аятында өткен ғой күндізді түнмен жаптым деген сөйтіп отырып ана біз айдың ішінде түн бар дейді мұхаммед пайғамбарымыздың туған күнін айға ауыстырып жіберді барат түні миғраж түні деп осылардың бәрі өтірік жалғанған о, о, жалғанға шығып кетті сөйтіп отырып айтады бізде ғұламалар кеңесі бар дейді ғұламалар деп осында осындай енді мен сұрадым ғой бұлар кімдер деген кезде сөйтсе бұл мына қазір мас бұлардың бәрі арабтық неге жалғанып кен қара нәсілдер біздің ел билігімізде қарлықтар деген болған екен бұрында мұны енді тарихшылар білет, қарлықтар деген сондай тайпа болған осы қазір біздің елбіліктеріміз сол тайпаның нәсілін қайталап отыр яғни олар өзің мына бір үйренгеннен басқан, нәрсеге ештеңе түсінбейді солай жүреді кі мәңгіттеніп біз қазір білімді қауыммыз билік нда енді сонан кейін жастар ол қалай болғандай болмайды соны құранда ескерткен ондай қиямет мезгілінде адамдарды жәндіктердің іш тастағанын көресің деген яғни әйелдер жәндіктеніп кетеді іш тастайды емізушінің емізгенін ұмытқанын көресің дейді яғни қазір әйелдердің сүттері ашып кеткен 80 пайыз бала туған әйелдер ащы сүт беріп балдарына көкіректерін қақырық толып кәдімгі ауруханадан жағалап жүр да міносына қабыл көп бізге келгендердің көбісі балдарында ана сол арам менен ә, жаңа емшек кездеріндегі ә, арам сүтпенен алған балдар ауру сондай жағдай ол балдардың ертең ол не шығады онан сондай боқтайтын сондай мәңгүттер шығады болды бәрі неден пайда болады сол жаңа боқтап отырған сондай отқан жастардың бәрі ол ділі азған арам тамақтан пайда болып оларды аяу керек қайта олардың өмірі жоқ болашақ, олар өмірге төпті, Әм, өз, өз олар белсіз олар әтектенеді енді көрдің ба да осыны құранда ашық ескерттім ғой мас мас адамдарды мас түрінде көресіңдер деген яғни біздің білімді қауым адамдықты меңгерген олар мас қазір мас сияқты енді сен қазір өзің ішпейсің ә, арамнан қаштың сол ана отырған бір отырысқа барып мастардың арасына барсаң сенің сөзіңді түсіне ма Үм... түсінбейді сен сау адамның сөзін түсінбейді ғой олар өзің солармен бірге мас болып қаласың міне қазіргі жағдай мына сау адамдар бар сауығып жатқандар жанын тауып жатқандар бірақ оны мына мастар түсінбейді мына айта алмайсың сен ол өйткені олардың бәрі дүниеге мас таңертең ақшасын санағаннан кейін қайтадан мастық кіреді түнде ойланып тұрады соны пайғамбарымыз айтқан мына болашақ сондай уақыт келеді анау ә, адамдар таңертең оянғанда мұсылман болып оянады дейді ұйқыдан оянады ғой жаның тазарады осы ойланады осы ой, рахаттанып ой мынандай қылу керек дейді да бірақ кешке дейін кәпір болып оралады деген үйіне мінекей біздің ел билігімізде таңертең тұрады тамағын ішкенше олар мұсылман болады да сосын біраздан кейін ана ақшасын санап елдің ақшасын санай бастаған кезде өзің қалай бүгін мен қанша табыс табамын деп ойлаған кезде болды ол кәпірге айналады қарлықтарға болы міне қарапайым мысал келтіріп кетейін yeah. таңертең тұрғанда басым ап болады да міне міне қандай тамаша тамаша ойлар келеді ә, да ей мен осыны қалай ойламадым деп ойлайсың yeah. да иә таңертең азанда біраздан кейін бірақ жақтан жылайды мына жерде әңгіме айтады анау араласады ақпарт жабылып кетеді д міне қазір осындай жағдай болып жатыр сондықтан бұл балдарды қазір аяу керек бұл балдар құритын болсақ бізге ол қазақ ұлты болып қалыптаспайды ін қазір мына өйткені жасыңда мынандай болсаң ө өскенде өз, ол қандай боласың міне ол бәрі олардың ақылдылары шықпайды ақылдар бірақ жастан арасында бар түсінетін үндемейтін осы көбірек оқып ізденіп осы соны амал қалуға тырысып жатқан құдайға шүкір біз қазақта жақсы да бар жаманы да бар ортасы да бар ұлт жоғалмайды біз жоғалмаймыз осындай осындай жағдайда қазір енді бізге көп ескертулердің ішінде қандай бір қиындықпенен ә, келіп жатыр осындай дейді біреу менің осын балам осындай жағдайға түсті дейді біреу мүгедек болды дейді осылардың бәрі айналып келгенде шипасы да қуаты да өзінің атабы баба аруағында тұр бірақ оны айтқанмен біз оны орындата алмаймыз өйткені қалық болып оны әдетке алып орындамағаннан кейін көбісі бізді алдайды мен жасап жатырмын ана оңай амалдарын орындағысы келеді қазіргі енді алла тағаланың бізге осы беріп жатқан мына құрбандықпенен сендер осы жаудың бетін қайтарыңдар деп атқандар ең оңай омалы ең оңай міне мысалы қытай қазақтарына да қазір ең оңай амалы әрқайсысы бір елу теңгеден ғана шығарып осы қорға неғылып соны енді олар өздері оны біз ақ орындайық соны атқарайық соны атқарғанның өзінде де көп жеңілдік келер еді бірақ оның артында ертең қиыны бар өйткені біз ата сат дәстүрін солай киінуіміз керек солай жүруіміз керек біз соны әрқайсысыныз сол бұрынғы киізіміз бұрынғы текеметіміз бұрынғы осы кілеміміз осылардың бәрі бізге ем болады енді бірақ қана мысал мынау бастағы шырш қабаттары кеуіп қалған жаламға шырып, біздің мына назарбаевтан бастап тоқаев болсын ертең келетін билігі болсын бәрі жаланға жүреді яғни қарлықтар қарлықтар деген сондай болған қарлық нәсілдер ғой қарлықтар осындай болған олар жалаң бас бастарын тықырлап тастап кәдімгі сөйтіп жүретін болған осы бас терісі жабыс қолған оны кезінде құбастар деп атамын ғой сол құбастық әдет қазір біздерге келді барлық жерде мына мекемелер болсын мектептер болсын жаулық орамал тартқан қабылдамайды яғни осындай жағдайтүсті яғни шырш қабатын ібілістің ықпалы ғой да кептіру керек бастағы шырш қабатын кеткенде адамда мына орысша айтқан депрессия күйзеліс пайда болады міне анау жалаңбас жүрген адамда міндетті түрде күйзеліс болады оларда ақыл ойы анау тұрған кірген қарсылықтарға ана қара ойларға қарсы тұра алмайды соған түсіп кетеді да шамалы бір қара уайым салып келіп жіберсе соны түсіп оны абай атамыз айтқан ол қана дұрыс ой таза ақыл оны дәулет деп атайды оны сырттан салат ішке алат деген мінекей сондай біз мына дәулетімізді жоғалтқан халықпыз ол дәулет деген атын енді ол атта денсаулық мінекей біз денсаулық Да мына бірінші байлығымыз денсаулық дейді ғой ол дәулет болу керек біз дұрыс ойлай білім халық едік та соның бәрін жоғалтып алдық біз тек білімменен есек сияқты есеп білмейтін сондайның басқаруындағы елге айналдық бұдан құдай енді құтқаруды шешіпті енді сонымен аласапыран басталды жақсы аға а енді сізді сіз тереңдетіп кереңтіп сөйлегенсін сізді көбі түсінбей қалады да сондықтан мен бір ойға келіп отырмын сіздің қасыңызда сөйлеп отырған маған ыңғайсыз мхм сондықтан болашақта мен өзім ой өрісіме байланысты өзім деңгейінде оныша отырып сөйлеймін ба деймін орысшасын қосып тұрып кішкене же соларға жақсы бола ма солар түсіне ма деген ойдамын болашақта солай сөйлеймін ба деген ойым бар дұрыс қой енді бұл ол сөйлеңдер бірақ мынандай болады да қазір кезінде менде де осындай жағдай болды жұрт түсінбейді мен өзі жалғыз қалдым шынымен ешкім мен түсінбейді ә, әйел балам ол ұқпайды олар айтты енді оларға айтады сен бізден бөліндің дейді да яғни олардың ойынша мен сол солармен бірге тамақшып, ішіп солармен бірге болуым керек бірақ мен олар олар төмен дей алмайды өйткені алланың аманаты осы ата жолын жалғастыру керек сосын амал жоқ мен енді үм, қазір 6 жетінші класс оқиды мына баламның ә, немерем да сол келіннің қолынан тамақ іше өзімнің кемпірімнің қолынан тамақ іше алмасам уланатын болсам құда жекжат біреуінің қолынан мен үйіне барып дәм тата алмайды екенмін яғни тұрған мен бір ө, бір олардың көзінше бөлекпін бі, бір бірде бір ағайынның үйінен барып мен дәм тата алмаймын нан ауыз істей алмаймын өйткені ана үйіндегі сасық иіс бәрі нанға да сіңіп қалған да жалаңаш жүретінін енді сөйтіп отырып олар айтады біздің ағамыз алжыды бізге неге қосылмайды дейді міне қараыз егер мен оларға қосылатын болсам бұл істі өзі кім атқарады менде одүниеге кетуім керек та осылай болады сондықтан енді бұл жерде бұл, бұл жерде түсінбестілік екі мен олар түсінбеймін түсінбейтін себебім ақылға келіп осы мысалы мен әйелім айтса мен өзім ертең құдайдың алдында пайғамбарымыздың бұйрығы айтқан сүннеті бар ғой әйел мен алла тағаланың орнында үкім берсем әйелдерді күйеуіне сәжде қылдыран деп мен күйеуіме тамақ бере алмайдым ертең соның ертең алдында мен жазасын аламын деп егерде балам ойланса менің әйелім мен әкеме ең болмаса шәй бере алмады ертең осындай сұрау барады деген туған туысқандар біз ағайымыз ағамызға біз осы туысқанымызға отымыздың басымыздан ең болмаса бір келінді дайындап біз шәй бере алмадық деген ой болмайды ғой жоқ бұл басқа халықты ғой енді айттым қазір мен екі шақ қатынның қолынан тамақ ішеймін осы қазақстан бойынша сөйтіп жүріп енді мені кінәлайды Егеді, қызым, қызым, сізге әңгіме айтып отырған адамдар бар аға Ө, ол деген внушение дейді де өзіне внушать етіп ватыр дейді мен айтамын сіз әңгіме айтып отырсыз ол адам туралы онда внушение олде адам деген өзіне өзі солай істеп қойған дейді мен бірақ айтамын сіз дәретті меңгердіңіз ба меңгермегенсіз сіз деген киімді меңгергенсіз бе меңгермегенсіз сіздер соны меңгермей отырып қарапайым сіз ол адам туралы әңгіме айтасыз мынау қасқыр мен иттің ортасынан пайда болған ә... шибөрі дейді шакал дейді ғой қазіргі біздің сол жастарымыздың бәрі осындай анау ә... шешесінің арам сүт емгеннен кейін әкесінің мына кезінде көкбөрілік тегінің ә... тегі бар ғой енді соның екі ортасынан пайда болған ғой шешесі қаншықтанып кеткен иттен иттеніп кеткен де әкесі мына бұрынғы көкбөрінің несін тегінен азған соның екі ортасынан пайда болған балар ғой яғни шеберлер иә осылардың бәрі қорқақ рухани қорқақ болғаннан кейін соны жасыру үшін осындай өздерінше бір ерлік көрсеткісі келеді да ол ерлік емес оның бәрі бұның шеберлік мен оған тіптен олк мен пысқырып қама үйренгенмін да кейін ортасына түсіп әдейі талаттырып оларды сөйтіп мен әдейі істейтінмін кейіннен оны маған дұғарты болмайды дейді өйткені оларға ауыр болып кетеді